Ішкі істер министрлігі су тасқыны кезінде жоғалған және қаза тапқан адамдарға қатысты 7 қылмыстық іс қозғады. Тергеу барысында мұндай жайттардың себебі мен кінәлі адамдар анықталмақ. Әзірге тек Құлсар қаласында әкелі бала азаматтардың денесі судан шығарылды. Олар топан судан қалған баспаналарын көреміз деп кетіп, хабарсыз кеткен болатын. Ал Абай облысында суға ағып кеткен 3 адам әлі табылмады. Оларды іздестіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Кім кінәлі, қандай қатысы бар ма, жоқ па деген нәрсе, ол тергеудің жаңағы бүкіл шаралары аяқталған соң қорытындысы шығады.